Бүгін мәжілістегі жалпы отырыста бірқатар заң жобалары қаралмақ. Оның ішінде жер қатынастарын реттеу, балалар құқығын қорғау, мемлекеттік аудит және қаржылық бақылау сынды заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жайы талқыланбақ. Сондай-ақ жер қойнауы мен оны пайдалану, бағалау қызметі сынды заң жобалары ортақ тақырыпқа айналады. Бұл жайында толығырақ ақпаратты арнамыздың алдағы жаңалықтар топтамасынан көре аласыздар.